Облыстың 5 ауданында 9 әрі қара малдан бруцеллез анықталды. Былтыр 272 әрі қара малдан және 2 қой ешкіден ауру табылып, ауру малдың көзі жойылды. Бруцеллез ауру биыл Қызылжар ауданында 5 әрі қара малдан анықталған. Ал Айыртау, Ақжар, Аққайың және Тимирязев аудандарында бір фактіден тіркелді. Соңғысы 25 наурыз күні Ақжар ауданында анықталды. Аққайың ауданы Ленинская елді мекенінде де бір малдан бруцеллез табылды. Бұл ауылға шектеу шаралары енгізілген. Қазір республикалық эпизотиялық комиссия жұмыс істеп жатыр. Барлық мал сою алаңына жіберілді. Әр 15-20 күннің ішінде аулалардан және де анықталған шаруа қожалықтарынан бруцеллезге анализ тапсырылатын болады. Яғни малдан ПЦР алынады. 15 күннің ішінде егер 2 мәрте отрицательный, яғни теріс анализ алынса, онда шектеу шаралары қойылмайды. Ал егер 2 рет бруцеллез қайталанса, яғни ПЦР анализы бойынша, онда шектеу шаралары енгізіледі.